Сәлеметсіз бе оқушылар? Бүгін сабақта біз сфералық айналарды қарастырамыз. Сфералық айналардың кескінін және сызып үйренеміз. Енді сфералық айналар туралы жалпы өмірде күнделікті өмірде кездеседі. Тіс дәрігерге барған кезде біздің кескін, яғни тіс ішінде ыңғайсыз тістің құрттағаны туралы. Сонымен қатар жаңағы машиналда айнасында қарауға болады, артқы дөңгелектен. Артқы айнадан артқы келе жатқан машинаның кескінін біз үлкейтіп көре алатын жағдайлар кездеседі. Осылардың барлығы сфералық айналы қолдануы болып табылады өмірде. Енді сфералық айналар туралы айтатын болсақ, сфералық айна екі түрге бөлінеді. Біріншісі ойыс, екіншісі дөңес. Алдымен ойыс сфералық айнаны қарастырып көрейік. Ойыс сфералық айна дегеніміз ол түскен сәуленің жар сәулесі түсетін беті ойыс болса, яғни ол ішке кіріңкі болады. Бұл жерде біз берілген суретте ол ойыс айна берілген. Енді ойыс айнаны бір жағынан біз жинағыш айна деп атаймыз. Себебі осы айнаға параллель сәулелер жіберетін болса, олардың барлығы фокус нүктесі арқылы жиналады екен. Енді осы фокус арқылы өтетін нүктесін қарастыратын болсақ, бұл фокус нүктесі деп атаймыз. Одан кейін айнаның төбесі беріледі, төбесін P-әріппен белгілейміз. С-әріп деп жаңағы сфераның центрін айтамыз. Осы С екі еселенген фокус аралықта болған кезде бізде кескін алуға мүмкіндік береді. Енді осы центрі өтетін, фокус өтетін, содан кейін төбесі арқылы өтетін сызық бізде бас оптикалық ось деп атайды. Ал осы бас оптикалық оське параллель келген сәулелердің барлығы суретте көріп отырғандарыңыздай шағылғаннан кейін фокус арқылы өтеді. Енді мына жерде кескін берілген. Кескінде қарап отырсаңыздар, ғимараттың қандай кескін көруге болады? Төңкерілген, кішірейтілген кескін алып отырмыз. Ал осыны қалай сурет бойынша сурет қып сызамыз? Ол үшін бізге үш ереже білу керек. Біріншісі, негізгі бас оптикалық оське параллель келген сәуле, ол айнадан шағылғаннан кейін фокус нүктесі арқылы өтеді. Мына жерде сурет басына берілген бас оптикалық оське параллель, яғни енді айнадан шағылғаннан кейін ол фокус нүктесі арқылы өтеді. Яғни фокус нүктесі бізде қандай болып тұр? Мына нүкте болып табылады. Қызыл мен белгілеп қойдым. Енді екіншісі, айнаның оптикалық центрі арқылы өткен сәуле. Оптикалық центр жаңа айттық, сфераның ортасы, центрі арқылы сәуле өтетін болса, онда ол шағылысқаннан кейін сол бағытта, қандай сәуленің бағытымен келді, сол бағытта кері қайтатын болады, шағылысатын болады. Үшіншісі, ол айнаның фокус арқылы өткен сәуле, айнаға кездесіп, шағылғаннан кейін ол бас оптикалық оське параллель кетеді екен. Яғни, егер де сіз осы үш ережені жақсы біледі болсаңыз, кескен жерде тұрған дененің ойыстың айнаның алдында кескін сыза аласыздар. Так, ондай болса, бірінші тапсырманы орында көреге. Денеміз қазір центрдің сыртында тұр. Кескін қандай болады ойыс айнаға кездескеннен кейін? Бірінші, біз осы кескін дененің төбесіне үш сәуле жібереміз. Біріншісі ереже бойынша бас оптикалық оське параллель сәуле жібереміз. Параллель сәуленің келгеннен кейін, сфералық ойыс айнаға келгеннен кейін, ол шағылады. Шағылғаннан кейін қай жерден өтеді балалар? Ол фокус арқылы өтеді. Сол үшін біз шағылған сәулені фокус арқылы өткіземіз. Екінші сәулеміз ол фокус арқылы өткен сәуле. Яғни ол үшіншісіне сәйкес келіп тұр. Фокус арқылы өткен сәуле шағылғаннан кейін ол бас оптикалық оське параллель кетеді. Яғни фокус арқылы өткен сәуле шағылғаннан кейін бас оптикалық оське параллель кетті. Енді үшіншісін қарастырамын болса, ол центрден өткен сәуле шағылысқаннан кейін өз бағытына, келген бағытына қайтады. Яғни бізде қандай кескін аламыз? Кескін алу үшін мына шағылған сәуленің қиылысатын нүктені байқаусыздар. Олар мына нүктеде қиылысып отыр. Яғни ол кескінің төбесін береді. Сіздер дененің төбесінен беріп отырсыздар ғой, ал мына жерде кескінің төбесін алып отырсыздар. Сол үшін кескінді мына жерден алып отырмыз. Енді дененің төменгі бөлігін қараған болсақ, ол центрден өткендіктен сол бағытта қайтады.
яғни шағылысқаннан кейін. Сол үшін мына нүктеде біз дененің төменгі бөлігін алдық десек болады. Яғни кескін туралы не айтуға болады қазір? Кескін төңкерілген көріп отырсыздар. Және шын, яғни айнаның алдында біз дененің кескін алатын болсақ, онда біз шын кескін алдық деп айтамыз. Сонымен қатар сіздер көріп отырсыздар, ол кішірейтілген, кішірейтілген кескін алдық. Енді сіздер екінші тапсырманы орындап көріңіздер. Денені мен бір фокустың сыртына, яғни бір фокустың сыртына, айнадан бір фокусқа аралық, мына бір фокус аралық, фокустың сыртына шығардым. Яғни центр мен фокустың аралығында тұрса, қандай кескін аламыз. Тағы да сол сияқты, жаңа бірінші тапсырманы орындаған сияқты, дененің төбесінен үш сәуле жібереміз. Бірінші сәуле мен фокус арқылы өткіздім. Фокус нүктесі арқылы өткен сәуле шағылғаннан кейін не істейді балалар? Ол оптикалық оське параллель кетеді. Екінші сәуле мен центр арқылы өткізген сәуле, яғни ол шағылысқаннан кейін қайтадан өзінің бастапқы бағытына қарай қайтады, сызығы бойымен. Үшіншісі, ол бас оптикалық оське параллель жібердім. Шағылысқаннан кейін ол фокус нүктесі арқылы өтеді. Яғни бұл жерде көріп отырсыздар, шағылған сәулелердің қиылысқан нүктесі ол бізде кескіннің төбесін береді. Сонда біз қандай кескін алдық? Кескініміз қараңыздар, төңкерілген, шын және үлкейтілген кескін алдық. Шын болатын себебі жаңа айттық, дене мен кескін бір бетте, бір жағында орналасса, онда ол шын кескін алдық. Үшінші тапсырманы қарап көрейік. Енді денені біз бір фокустың ішіне қояйық. Яғни дене мен линза бір фокус аралықтың ішінде болады. Ондай болса кескін қандай болатынын қарастырып көрейік. Бірінші сәуле бас оптикалық оське параллель жіберем. Ол шағылысқаннан кейін фокус арқылы қайту керек. Енді екінші сәуле центр арқылы өткен сәуле. Ол шағылады, шағылғаннан кейін сол келген сызық бойымен қайтады. Ал байқап отырсаңыздар, шағылған сәуле ол бір нүктеде қиылысады. Сол үшін мен мына бастапқы шағылған сәуленің созындысын созатын болсам, олар айнаның келесі бетінде қиылысатын болады. Ол қиылысқан нүктесі бізде кескіннің төбесін береді. Яғни айна мен кескін екі жағында орналасқан айнаның. Сол үшін біз кескінді жалған кескін деп атаймыз. Және сіздер көріп отырсыздар, үлкенділігі қалай істеген, үлкейген және ол тура, төңкерілмеген тура кескін алып отырмыз. Осылар бізде ойыс сфералық айна үшін кескіндер болып табылады. Яғни бізде бірінші жағдайда денеміз екі фокустың сыртында тұрса, центрдің сыртында тұратын болса, кескін төңкерілген, шын, кішірейтілген кескін аламыз. Екінші жағдайда бір фокус пен екі центрдің арасында тұратын болса дене, кескініміз төңкерілген, шын, үлкейтілген кескін аламыз. Үшіншісінде дене бір фокустың ішінде тұратын болса, біз кескін жалған, тура, үлкейтілген кескін алады екенбіз. Кескін алудан қорықпаңыздар, ол үшін мына бастапқы үш ережені жаттап алсаңыздар, кезген нүктесіндегі денедегі кескінді алатын боламыз. Сол үшін мұқият бастапқы шережені қарап шығыңыздар. Енді екіншісі біз тағы бір тапсырма сұрақ қоямын. Біз бастапқысында біз не алдық? Жаңағы ғимараттың төңкерілген кескінін алдық деп айттық. Яғни бұл кескін қай жағдайға сәйкес келіп тұр? Бірінші жағдай, екінші жағдай, үшінші жағдай. Қайралай ойлайсыздар, кішірейтілген, төңкерілген, шын кескін алып отырсыздар. Ол сіздерде бірінші жағдайға сәйкес келіп тұр. Арғай жалғастыратын болсақ, бізде дөңес сфералық айнаны қарастырып көрейік. Дөңес сфералық айна дегеніміз, ол шашыратқыш айна. Сәуле түскеннен кейін шашыратса сәуленің барлығын, онда біз оны шашыратқыш айна деп атаймыз. Шашыратқыш айнаны мына жерде бейне көрсетілген, яғни ол сіз көрген кезде өзіңіздің үлкейтілген бейнеңіз көресіз, тура бейнеңіз көресіз, ал енді кескіні қалай сызамыз. Ол үшін жаңағы дөңес сфералық айнаның ерекшелігін қарастырып көрейік. Ол бас оптикалық оське параллель келген сәулелер шағылады. Шағылғаннан кейін ол шағылған сәуленің созындысы, байқап отырсаңыздар, ол фокус нүктесі арқылы өтіп тұр. Фокус нүктесі арқылы өтіп тұр.
Осы ережені қолдана отырып, біз қазір кескін аламыз. Бірінші денені мен неге қоям? Айнаның алдына қоям. Бірақ, балалар, сіздер дөңіз сфералық айнаны алған кезде, сіздер айнаның ар жағындағы, яғни келесі беттегі фокус пен центрді іздейсіздер. Себебі ол жинамайды ғой шағылған сәулелердің барлығы. Ал шағылған сәуленің созынысы келесі беттегі фокус нүктесіне өтетін болғандықтан, біз жалған фокус нүктесі, яғни келесі беттегі фокус пен центрді іздейтін боламыз. Ал енді бірінші сәулені қарастырып көрейік. Бірінші сәуле бас оптикалық оське параллель келген сәуле, шағылады. Шағылған сәуленің созынысы не арқылы өтеді балалар? Фокус нүктесі арқылы өтеді. Екінші сәуле ол жаңа біздің ой сфералық айнаға ұқсап қалады. Яғни ол центр арқылы өткіземіз сәулені. Центр арқылы өткізетін болсақ, ол да шағылады, шағылғаны өзінің бастапқы келе жатқан бағытына қарама қарсы, бірақ сол сызық бойымен қайтады. Яғни біз қазір көріп отырсақ, мына созындылардың қиылысқан нүктесін көріп отырмыз. Ол қиылысқан нүктесі бізде кескіннің төбесін береді. Яғни кескініміз бізге көріп отырсаңыздар, тура кішірейтілген және жалған кескін алып отырмыз. Жалған болу себебі жаңа айттық, денемен кескін, егер де айнаның екі жақ бетінде орналасатын болса, онда ол жалған кескін аламыз. Сонымен сіздер бүгінгі сабақта сфералық айнаны қарастырдыңыздар. Ойыс және дөңіз сфералық айна, және ол айналар арқылы кескін біз бейнелей алдық. Бүгінгі сабақ сіздерге ұнады ма? Кері байланыс беріп қойыңыздар. Каналыма жазуды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.